Қостанай облысына жұмыс сапармен барған Қасым Жомарт Тоқаев сүт өңдеумен және сүт өнімдерін шығарумен айналысатын Милх кәсіпорнына барды. Зауыт Новый День сауда маркасымен 120-дан астам сүт өнімдерін шығарып, оның 30% Ресейдің көрші облыстарына экспортқа жөнелтіп отыр. Кәсіпорын соңғы жылдары өз өнімдерін экологиялық таза қораптармен шығара бастады. Кәсіпорында 700-ден астам адам еңбек етеді. Мемлекет басшысы кәсіпорынның жұмысын жоғары бағалады. Президент қазіргідей қиын сәтте шағын және орта бизнеске көрсетілетін көмектің ортаймайтынын айта келе, әсіресе өңірлерде халықты жұмыспен қамтудың маңызды екенін айтты. Бұл ретте жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы өз тиімділігін көрсетті, деді президент.